Сәлеметсіздер ме арна көрермендері, қазақша тіл арнаның дамуына үлес қосып тіркеле кетіңіздер. Белгілі вайнер Мейіржан Төребаев түрмеден босатылып үй қамаққа алынды. Мұндай қаулыны Мударабах Капитал қаржы пирамидасы ісі бойынша судья шығарды деп хабарлайды Стан.kz ақпарат агенттігі. Судья Мейіржан Төребаевтың адвокатының өтінішін қанағаттандырып, бұлтартпау шарасын уақытша ұстау изоляторынан үй қамаққа ауыстырды. Ол сәуір айынан бастап танымал блогер Мейірхан Шерниязовпен бірге қамауда отыр. Судья Камшат Саурова сонымен қатар сотты офлайн режимінде өткізуден бас тартты. Бірқатар адвокаттар офлайн процесс туралы өтініш білдіргеніне қарамастан, видео арқылы онлайн форматта өту тәртібі тағайындалды. Алдын ала отырыс Алматыда 21 желтоқсанда басталды. 150-ден астам салымшы құрбан болған Мударабах Капитал қаржы пирамидасын ұйымдастыруға және басқаруға күдікті 14 адам бар. Олар сот алдында жауап беруде.